Түркістан облысында шыбын-шіркейге қарсы залалсыздандыру жұмысы басталады. Облыс және ауыл және мал шаруашылығына бейімді аумақ болғандықтан мұнда қан сорғыштардың көптеп болатынын да ескеру қажет деп отыр мамандар. Қосқанатты қан сорғыштар әсіресе көктем жаз айларында көбейет. Соның алдын алу үшін жауаптылар дезинсекция жұмыстарын ерте бастағанда дұрыс көреді. Түркістан облысының аумағында шыбын-шіркей мен қансорғыш жәндіктердің көбеюі әсіресе көктем және жаз айларында байқалады. Бұл өз кезегінде тұрғындардың күнделікті тіршілігіне де зиянын келтіреді. Осы ретте Сырдария өзенінің бойында орналасқан елді мекен аумақтарында 6492 гектар жерге дезинсекциялық жұмыстар жүргізу жоспарланып отыр. Өсімдікке, балыққа зияны тимейді, тек қана оларды шіркей мен масалар жеген кезде олар жойылады. Ал адамдарға, жаңағы тұрғындарға ешқандай зиян жоқ. Және де біз дезинфекциялық жұмыс жасайтын кезде, қандай да бір жұмыс жасайтын кезде жергілікті әкімшілікті және халықты ескертеміз. Бүгінгі таңнан бастап жұмысты бастаймыз біз. Шыбын-шіркей деп атырмыз, және де маса деп атырмыз, аллея, парк бәріне жұмыс жасалады. Техника толыққанды дайын. Бүкіл техникамен жабдықталғанбыз. Лабораториямыз бар өзіміздің. Жеке лабораторияның қорытындысы бойынша жұмыс жасалады. Биыл облыс мамандары Алматы қаласындағы зоологиялық институтының білікті қызметкерлерінің көмегіне жүгінбек. Дезинсекция шарасын жүргізуге мемлекеттік сатып алу конкурсы да өтіп қойыпты. Ал залалсыздандыруға арналған сұйықтықтың қоршаған ортаға зияны жоқ дейді жауаптылар. Биылғы жылы облыс бюджеттен 644 миллион теңге қаралып, мемлекеттік сатып алу конкурс рәсімдері өткізіліп, мердігер мекеме анықталып, ол сәтті түлік жауапкершіліктегі серіктестігі осы жұмыстарды наурыз айынан бастап жұмысты бастау ерте осы ерте көктемде наурыз айынан жұмысты бастайын деп отырмыз. Жұмыстар біздің Түркістан облысында негізі алғаш рет жүргізілетін болады. Ең басты мақсат осы облысымыздағы айтып отырған қосқанатты қан сорғыш жәндіктерімен ең басты мәселе шыбын-шіркей жөніндегі көлемін азайту. Айту өтейік, қазіргі таңда шіркейлердің көптеп шоғырланатын жерлерін анықтау жұмыстары қарқында жүріп жатыр. Нұрлан Пайызов, Талғат Елеубеков, Нұрлыбек Асқарұлы, жаңалықтар.